Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін мен кефаль балығының рецептісімен бөлісетін боламын. Өте оңай, жегенде жеңіл, асқазанға тимейді. Ал ендеше бастап көрейік. Алдымен қырғақ балығымызды жуылып кептірілген, ішінің бәрі тазаланған балығымызды осылай пышақпен тіліп аламыз. Бұл балықта көп қылқан болмайды. Бізге бұл жерде кабачки, тәтті болгар бұрышы, қызанақ, картошка қажет болады. Осылай барлығын көбіктеп турап қоямыз. Енді балығымызды алдымен тұздаймыз. Осылай ішінің барлығына тұзды сіңу керек. Осылай тұздаймыз. Сосын паприка себеміз, қара бұрыш себеміз. Осылай қолымызбен ысамыз. Азғантай ғана себеміз. Сосын сұйық май құямыз да барлығына жағып шығамыз балықтың түгелдей. Лимонның 1/4-ін кесіп алып лимонды сығамыз. Лимонның суын сонда балығымыз күшті, өте ерекше дәмді болады. Балығымызды противенге саламыз, астына фольга төсейміз, ішіне пияз саламыз, қызанақ саламыз, жаңағы тіліп қойған жерлерімізге лимон саламыз, азғантай пияз саламыз, осылай видеода көрсетілгендей. Сосын жаңағы бұрыш, кабачкиларымызды да тұздап, бұрыштап, лимон суын құйып, азғантай сұйық май құйып, балықтың бір жағына орналастырамыз. Картошкамызды да дәл солай тұздап, бұрыштап, майын құйып, балықтың екінші жағына орналастырамыз. Бетін жауып, 150 градус қызып тұрған духовкада 40 минут ұстаймыз. Пісуге 10 минут қалғанда бетіндегі фольганы алып, қызарғанша тағы да пісіріп аламыз. Осымен әдемі, дәмі тіл үйірер балығымыз дайын. Арнама тіркеліп, мені қолдап қойыңыздар. Рахмет!